Сәлеметсіздер ме көрермендер, біліп жүрегім жазылып, осы видеоға лайк басуды сұраймын. Біз мына платежи деген жерде, бізде мына жерде жоғарыда история деген болу керек, мына жерде түкке болмай тұр. А переводы деген жерде бізде история деген бар, мына платежиде жоқ болу керек. Так, история дегенге кіреміз. Так, я мысалы мына дата мен белгіні көру болады, кете береді. Қай картамен аударылған, автокарта, карта ішінен счет, деген, қанша аударылған сумма, деген, телефон номермен деген сияқты. Мысалы біреуіне басайын, я вообще басайын. Я мына жерде бәрі көрсетілген комиссия, 200, дата, я мына жерде басып, телефон номерге, мысалы WhatsApp-қа жіберейін. Мысалы бектөре деген таңдаймын. Так, тексеремін, отправить басамын, үстіне бірден жазып жіберу болады. Болды, чек жібердім. Сіздерден сұрайтын осы видеоға лайк басып, подписаться басуды қатты сұраймын, өтініш.